Бала өмірдің жалғасы. Қанша қиындық көрсе де, осы сөзді ту еткен аналар қаншама. Солардың бірі Қасығұрт ауданында тұрады. Алтын құрсақты ана қазір үлкен әулеттің ақылшы шырағына айналды. Исақұлова Қазығұрт ауданының тұрғыны заманның қиын қыстауына қарамастан 13 баланы дүниеге әкеліп, ұрпағымен мың жасап отырған батыр ана. Алтын алқа иегері жолдасынан ертеректе айырылады. Сонда да перзенттерін қатардан қалдырмай, осы бейбіт заманға жетіп отыр. Заманның бейнетін көп көрген қартана осы күнімізге шүкір дейді. 92-ші жылы шалым қайтыс болды. Туған апа қазір 80 жасқа таяп қалды, десе де жүріп тұру ширақ шаруаға епті. Көктем шыққалы немере шөбересін ертіп, ауладағы көгалдандырудың басында өзі жүр. Анамыздағы мұндай ширақтық тынбай еткен еңбектің нәтижесі дейді үлкен ұлы. Қазақтың жақсы сөзі бар, еңбек туы береке дейді. Оның бәрі жаңағы отырған берекенің арқасы, еңбектің арқасы. Бақсында білесіздер ме, газ су жоқ болды. Құдайға шүкір қазір. Әр үйге, мысалға, мына ауданымызда 64 елді мекен болса, мысалға, мына әр елді мекен қазір газымызда суымыз бар. Тек соны жақсылап пайдалануымыз керек. Бір-бірімізді жақсы әңгімемізді айтуымыз керек. Алтын құрсақты ана қазір бір әулеттің ғана емес, ауыл елдің анасына айналып отыр. Кейінгі ұрпақ жастарға да бақыттың кілті балада екенін жиі ескертеді. Бала шағаның бірі қызметте, бірі оқуда, әйтпесе үйге сыймай кететіндей үлкен әулетпіз, дейді қартана. Қазығұрт ауданынан Динар Нақыпбек, Ардақ Байтүгелова, Нұржігіт Барпиев, Тұран Ньюс.